Тамам. Бүгінгі біздің тақырып 8-ші лекцияны бастаймыз. Лекция тақырыбы материалды емес активтер. Материалды емес активтер шағын орта бизнес үшін халықаралық стандарттарға және ұлттық қаржылық есептілік стандартына сәйкес қалай жүргізілуін қарастырамыз. Бұл сабағымыздың мақсаты, яғни ерекшеліктерін атап өту. Сондықтан да біз екі сұрақ қарастырамыз. Біріншісі, шоқшын қалпайызды сәйкес материалдың сәйкестер есебі, және екіншіден, ұлттық қаржылық есептілік стандартына сәйкес материалдың сәйкестер есебі. Бірінші сұраққа көшетін болсақ, бірінші сұрақ ол шағын орта бизнес үшін қаржылық есептілік халықаралық стандартына сәйкес материалдың сәйкестердің есебі. Ол үшін 18-ші бөлім арналған. Біз алдында айтып кеткенде 35 бөлім бар, соның 18-ші бөлімі Годфилдті қоспағандағы материалдың активтерге арналған. Бұл бөлімнің қолдану аясы материалдың активтерінің есебін жүргізу үшін арналады. Егер анықтама беріп кететін болсақ, материалдың актив бұл физикалық түрі жоқ, теңдестірілетін монетарлық емес актив. Келесі жағдайда материалдарымыз активтер теңдестірілетін болып саналады. Біріншіден бөлінетін болса, яғни басқа актив міндеттемеден бірге немесе бөлік кәсіпорыннан бөліп алуға немесе ажыратып алуға болатын болса, жалға беруге болатын болса, лицензиялауға және екіншіден бұл құқықты тапсыруға немесе кәсіпорыннан басқа құқықтардан міндеттемелерден бөліп алуға тәуелсіз келісім немесе басқа заң құқықтарының нәтижесінде туындайтын болса. Материалдың емес активтерге келесі активтер жатпайды. Бұл бірінші қаржылық активтері, екіншіден мұнай, табиғи газ және басқа да жер қойнаулары мен қазба байлықтарын алу құқығы жатпайды. Тану үш критерийге сәйкес жүргізіледі. Мұнда да басқа активтер сияқты, біріншісі болашақта экономикалық пайда әкелетін болса, екінші актив дұрыс бағаланса. Және үшіншіден, мұнда осы стандарт үшінші критерийді ұсынып отыр. Материалдың бағыттан қалыптасуына байланысты кәсіпорынға келген шығындардың нәтижесі болып табылмаса. Бастапқы бағалаған кезде материалдың активтер өзінің құны бойынша бағаланады. Өзінің құнының құрамы келесі шығындардан тұрады. Бұл біріншіден импорттық баж, сатып алу салықтарынан активтің қолдануға қатысты шығындарда қосылады. Яғни бұл жеткізу шығындары, орналастыру шығындары. Және келесі слайдта материалдың актив айырбас жолымен немесе біріктір жолымен алынуы мүмкін. Мұнда материалдың активтің өзіндік құны, біріншіден айырбас операциясында коммерциялық мазмұнның жеткізілуі болуы, және екіншіден алынған тапсырылған активтің әділ құны сенімді бағалана алмауы жағдайлар ескермегенде, кәсіпорын тиісті әділ құн бойынша бағалауы тиіс. Келесі слайдта материалдың емес активтерінің құрамына келесі төмендегілерді қоспауы тиіс шығындарды. Сауда маркаларын логотиптерге, басқа құқықтарға, тұтынушылардың тізіміне жұмсалатын шығындар және осыған ұқсас баптарды. Сонымен қатар қызметтің басталуына байланысты шығындарға заңгерлер мен секретариатқа жұмсалған шығындарды, заңды тұлғаның құрылуына жұмсалған шығындарды. Үшіншіден, қызметкерлер құрамын оқытумен байланысты қызмет шығындарын қоспайды, тауарды өткізуге байланысты жарнамамен қызмет шығындарын, кәсіпорын өзін немесе бір бөлігін орын ауыстыруға немесе қайта құруға жұмсалған шығындарды және өзіге құрылған көзделді. Танудан кейінгі бағалау
яғни кәсіпорын есептік кезең соңына материалды мыс активтердің өзіндік құнынан амортизация және құнсыздануынан болған шығынды шегеріп тастап өзіндік құн бойынша көрсетеді. Амортизация есептеу әдісі осы басында айтқандай, онда 18-ші бөлім арналған дедік. Осы 18-ші бөлім ұсынады амортизация есептеу әдісіне. Тура әдісті. Ал құнсыздану ол 27-ші бөлім ережелеріне сәйкес жүргізіледі. Активті келесі жағдайларда тоқтатады. Ұйым біріншіден активтің қатарынан шығуында, немесе активті қолдану кезінде ешқандай болашақта экономикалық пайдалар күтілмесе. Келесі ерін сұрағымызға өтеміз. Бұл ұлттық қаржылық есептілік стандартына сәйкес материалды емес активтердің есебін жүргізу. Ол екінші тараудың екінші параграфы арналған. Параграфтың атауы негізгі құралдар мен материалды емес активтерді есепке алу. Бірақ мұнда біз негізгі құралдарды қарастырмаймыз. Тек қана материалды емес активтерді ғана есебін тәртібін қарастырамыз. Басқа стандарттар сияқты активтің танылуы үш жағдайды келтіреді. Бұнда біріншісі субъектіге экономикалық пайда келу керек болашақта, екіншісі сенімді түрде бағалану керек актив, үшіншіден сату үшін сатып алынбаса, үшінші критерий қосылып тұр бұнда, байқасақ. Материалдық активті есепте көрсету үшін ол тану сол критерийіне сәйкес болу керек. Егер сәйкес болмаса, онда бұл есепте танылмайды. Келесі слайдта актив ретінде танылуға жататын материалды емес активтер алғашында өзінің құн бойынша бағаланады. Өзінің құнға бұл сатып алу бағасы, импорттық бар және салықтары қосылады. Ал жеткізу шығындары, орналастыру шығындары немесе қолдануға қажетті жағдайға келтірілген шығындар ол қосылмайды. Кезең шығыстарына шығыстар ретінде танылады ол шығындар. Келесі материалды емес активтер ол ауыстырылған кезде айырбас кезінде балансты құнымен өлшенеді. Кейінгі бағалау бұл тек қана амортизацияны шегеріп тастағандағы өзіндік құн бойынша есептеледі. Мұнда құнсыздану өйткені ұлттық стандарт ұсынбайды, құнсыздану жүргізілмейді. Амортизация есептеледі. Амортизация түзу сызықтық әдіс бойынша жүргізіледі. Бірінші күннен бастап сатып алынған айда егер қаңтар айында сатып алынса, материалды емес активтер келесі айдан, яғни ақпан айынан бастап амортизация есептелінеді. Бұл жерде тиімді пайдалану мерзімі қайта қаралып жатса, онда амортизациялық есептеулерге де түзету енгізілуі қажет. Егер тиімді пайдалану мерзімі белгісіз болса, онда материалды емес активтерге амортизация есептелмейді. Сонымен материалды емес активтерді тану тоқтатылады, егер ол есептен шығып кеткен кезде және қандай да бір экономикалық пайда күтілмеген кезде. Екі себептен тоқтатылады. Осы бүгінгі тақырыбымызды қорытындылап кететін болсақ, материалды емес активтер шағын орта бизнес кәсіпорындарына алған стандарттарға сай қалай жүргізілетінін қарастырдық және ұлттық қаржылық есептілік стандарттарына да тоқталып өттік және ерекшеліктерін атап өттік. Біраз атайтындай
ерекшеліктері бар. Бүгінгі тақырыбымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.